Шын ғой, өмірдің мәні, сәні, махаббатта. Алғаш рет Франкфуртта қазақ ойындарының курсы ашылды. Қысқаша айтқанда, сондай Қазақстанда белгілі бір жетістікке жете алмасам да, шетелде белгілі бір деңгейде жобалар жасадым. Дәстүрлі садақ ату біздің ата-бабамыздан келген спорт түрі. Ол спортты біз дәріптеуіміз керек, болашақ жас ұрпаққа көрсетіп үйретуіміз керек деп ойлаймын. Әйелдердің теңдігін қарастырамын, сондай жұмыстар жасаймын деп едім. Тең бола алмайсыңдар сендер ешқашан, өйткені сендер ақымақсыңдар. Мен жалғыз емеспін осындай қазақилықты жаңғыртып жүрген.